Президент өз жолдауында мемлекеттік органдардың қызметі ашық әрі үнемі қоғамның бақылауында болу керектігін баса айтты. Осыған байланысты салада жаңашылдықтар енгізілуде. Ендеше осы уақытқа дейін талай реформаны өткерген мемлекеттік қызмет жүйесі туралы әңгіме өрбітпекпіз. Армысыздар, қадірлі көрермені, бұл Жетісу телеарнасының тікелей эфиріндегі бүгін хабары. Бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы Ләззат Мұқатайқызы. Ләззат ханым, қош келдіңіз. Рахмет. Енді алдымен сұхбатымызды саладағы жаңалықтан бастасақ, әлемдегі пандемия. Қазір білесіз, біз жаңаша өмір сүру деңгейіне өттік деп айтайықшы. Қазір біз басқаша өмір сүріп жатырмыз ғой. Енді жұмыстарыңызда белгілі бір өзгерістер енді. Мемлекеттік қызметкерлер мына онлайн режимдегі жұмысқа бейімделді ме? Жалпы осы жаңа өзіңіз айтып кеткенде әлемдегі пандемия ол мемлекеттік қызметті де айналып өтті. Сондықтан осы пандемия карантин басталғалы бері наурыз айынан бастап биылғы жылы мемлекеттік органдардың бәрі онлайн режимде жұмыс істеуге, қашықтықтан жұмыс жасауға мемлекеттік қызметкерлер бәрі таратылды көбісі. Ең басындағы өздеріңіз білесіздер, осы Алматы облысында күрделі мәселе сол кезде өршіп тұрған кезде коронавирустың өзі, сол кезде 80% қашықтықтан жұмыс істеп 20% сол мемлекеттік органда істеп отырды. Жалпы мен өзімнің ойымша мемлекеттік қызметкерлер тек қана пандемия кезінде емес, осының алдында да шетелдік жаңағы тәжірибеге қарасақ, ол жердегі мемлекеттік қызметшілер бұрыннан осы мемлекеттік басқару қалыптасқаннан бастап көбісі осында қашықтықтан жұмыс жасайды екен. Сондықтан қазіргі осы жаңағы пандемия мемлекеттік органдардың, жалпы мемлекеттік қызметшілердің қашықтықтан жұмыс істей алады және тиімді жұмыс жасай алатынын бізге бүгін дәлелдеп отыр. Сондықтан бүгінгі күні қабылданып отырған шешім, егер мемлекеттік органда штат саны 30-дан астам азаматтар жұмыс жасайтын болса, олар жаңағы 80% қашықтықтан жұмыс істеп, 20% сол мемлекеттік органда жұмысқа офлайн режимде келіп жұмыс істеуге жаңағы тиіс деген шешім қабылданды. Ал егер мемлекеттік органның штат саны 30-дан кем болса, онда 50% жұмыс орнында отырып, ал 50% қашықтықтан жұмыс істеу бойынша шешім қабылданып, сол жүзеге асырылып, осы форматта, осы режимде мемлекеттік органдар жұмыс істеп жатыр. Иә, бұл енді біздің әр өңірдің эпидахуалына байланысты бас санитар қаулысына да енген, барлық сала қазір солай жұмыс жасап жатыр. Бір сөзіңізде қашықтан жаңағы жұмыс жасау тиімді болды дедіңіз. Мәселен, мұғалімдерімізге бұл қиындық тудырып жатыр дәріс беру кезінде. Ал енді мемлекеттік қызметкерлерге бұның тиімділігі жағын айта кетіңізші. Біз мысалы қашықтықтан жұмыс істеуге қазір мемлекеттік қызметшілерді өзін өзі ары қарай жетілдіру бойынша, өзін өзі оқыту бойынша, бұрын айтып отырсақ, ол мемлекеттік органның ішінде отырғанда, ғимараттың ішінде отырғанда ол мүмкін емес еді. Ал қазір мысалы мемлекеттік қызметші өзі бір мысалы офлайн режимде басқа бір оқуды немесе басқа бір шаруаларын істеп отырып, қашықтықтан жұмыс істеп отырып, соның өзінде тиімділік көрсетіліп отыр. Ол неден тиімді деп айтуға болады? Қазіргі енді экономиканың осындай төмен түсіп жатқан жағдайына байланысты көптеген қаражат үнемделіп жатыр. Ол мысалы мемлекеттік қызметші жұмыста болмағаннан кейін жаңағы электроқуатының өзі үнемделеді. Мемлекеттік қызметші жұмысқа келгенде жол ақысы ол үнемделіп отыр. Келуі, кетуі, оның мысалы түскі асы деген сияқты осындай жаңағы қаражаттардың бәрі үнемделіп, жалпы осы бюджетке осы үнемделгенді тиімді деп есептеуге болады. Қадірлі көрермен, біз 20 минут уақыт аясында сіздер үшін тікелей эфирде қызмет етеміз. Сондықтан студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген 40-01-09 нөміріне қоңырау шалыңыздар. Біз міндетті түрде байланысқа шығатын боламыз. Ал бүгінгі студия қонағы тағы да бір мәрте таныстыра кетейін. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы Ләззат Мұқатайқызы. Ләззат ханым, өткен жылы президенттің жарлығымен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі екіге бөлінгенін білеміз. Сіздердің мекеме Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігі болып қайта аталды. Агенттіктің екіге бөлудегі мақсат неде? Осы алдымен екі бөлудің алдында біз екі жылдай бірлесе
екі бөлек агенттік болды, yeah. оны бірге қосты, бір агенттік болды, бірақ та бір агенттіктің ішінде екі бөлек біз департамент болдық. Олардыкі енді көбінесе қылмыстық істерді қарау, сосын кейін олар енді құқық қорғау органы болып табылады ғой. Uh-huh. Ал біз енді мемлекеттік әкімшілік қызметкерлеріміз. Сондықтан біздің функцияларымыз кішкене басқалау, олардыкі енді мүлдем басқаша функция. Дегенмен де біздің агенттік бір агенттікке біз қарасты болдық. Қазір енді бөлгендегісі былтыр қателеспесем шілде айында біз бөлдік, бір жарым жылдай болды бөлік, екі бөлік агенттік болып, екі бөлік департамент болып бүгін қызметіміз атқарып жатырмыз. Бірақ та бір енгізілген өзгеріс ол кезде біз көбінесе осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мәселесімен ғана біз айналысып отырмыз. Яғни профилактикалық мәселелерді мемлекеттік органдарда немесе квазимемлекеттік секторларда осы жұмысты жүргізіп іске асырған болатынбыз. Енді біздегі сол функцияны жаңа қазіргі антикорға бәрін ауыстырып сол агенттікке берді. Қазір біздегі біраз деген азаматтардың, яғни сол осы басқарманы толығымен адам санымен сол жаққа қазір департаментке кеттік. Мысалы, облыс көлемінде сол антикордың департаменті осы мәселелермен айналысады. Біздің департамент тек қана мемлекеттік қызмет саласында ғана енгізілген жаңағы қолданыстағы заңнамаларды сақталу бойынша бақылау мен қадағалау функцияларын іске асырамыз. Қазір осындай мақсат міндет сіздерге жүктеліп отыр. Иә. Енді біздегі ең басты мақсат бүгін енді қоғамдағы азаматтарға жалпы мемлекеттік органдар мемлекеттік қызмет беруші болып табылады ғой. Ал азаматтар мемлекеттік қызмет алушы болып табылады. Сондағы көрсетіліп отырған электрондық түрде емес, альтернативті және қағаз түрінде көрсетілетін мемлекеттік көрсетіліп отырған қызметтердің сапасын жоғарылату. Біздің ең басты мақсатымыз департаменттің. Және жаңа айтып кеткенде осы мемлекеттік қызмет саласындағы жаңағы заңнамалардың сақталуы бойынша соны қадағалау болып табылады. Және осы түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз, методикалық жұмыстарын жүргіземіз. Жалпы мемлекеттік қызметте, жалпы мемлекеттік басқаруда кадр саясатын енгізу бойынша ең басты мақсат бізде сол. Жалпы енді бізде кадр саясаты қалай сараланады? Президенттің жастар кадрлық резервін құру тапсырмасы қалай жүзеге асып жатыр? Президенттің ол бірінші кезеңі уже аяқталды. Уже жаңағы кадр резервінің жалпы осы құрылды тобы. Біраз азаматтар 80% жұмысқа бүгін орналасып, қызметтерін атқарып жатыр. Біздің Алматы облысынан осы Алматы облысы әкім аппаратында бас инспектор болып жұмыс істеп жатқан азамат және осы жаңағы антикорда қызмет атқарып жатқан азамат біздің бұрынғы қызметкеріміз. Солардың бәрі сол осы кадр резервіне енгізілді. Қазірше олар өз жұмыстарын жасап жатыр. Осы Алматы облысының әкім аппаратындағы бас инспектор болып істеп жатқан азамат қазір жоғары тұрған лауазымға оған сұнылып, Нұр-Сұлтан қаласында өзінің қызметін атқарып, жұмысын жаңағы сояқта жасап жатқан жайт бар. Президентпен біздің агенттіктің төрағасына қазір тапсырма берілді. Осы жаңағы іріктеудің екінші кезеңі жүргізілетін болады. Ол 2025 жылға жоспарланып отыр. Бұндағы іріктеудің барлығы біз сияқты аумақтық департаменттермен бірінші кезеңіне ғана біз осы консультативті түрде ғана жұмыстардың бәрін жүргіздік. Жалпы іріктеудің бәрі агенттіктің өзінде өтті Нұр-Сұлтан қаласында. Әр кандидатпен әңгімелесу болды, өздері эссе жазды, жобаларын құрып, жобаларын жаңағы қорғады. Сондай жаңағы кезеңдерден өтіп, сондай жалпы сол резерв құрылып, сол жерден құрылған резервтен азаматтар жұмысқа, қызметке тағайындалып жатыр бүгінгі күні. Мемлекеттік қызметкер ол халықтың қызметшісі ең бірінші. Енді басты мамандықтың адамдық екенін ойдан шығармайтын болсақ, дәл осы әкімшілік салада жүрген кейбір азаматтарымыз әлеуметтік желіде куә боламыз жаңағы бірден айғайлай кетіп, өзінің жаңа қол астындағы қызметкерлер болсын, не болмаса алдына жүгініп отырған халық болсын, дүрсе қойып жатады. Солындай азаматтар мен жалпы мемлекеттік осы қызметкерлерге сол жаңағы жеке бас мәдениеті, этика, эстетика жөнінде қандай да бір түсіндірме, не болмаса бір аттестация деген сынды бар ма арасында? Бұл қалай жолға қойылған? Жалпы әр азамат мемлекеттік қызметке жұмысқа кірген кезде ол екі тестілеуден өтеді. Біріншісі осы заңнаманы білу тестілеу, yeah. себебі ол жұмыс бабында қажетті, міндетті. Екінші кезеңі бұл жеке құзыреттіліктерін
бағалау бойынша тестілеуден өтіп жатады. Бұрын бұл тестілеу шектеу мәні болған жоқ болатын, яғни азамат өтті ма, өтпеді ма, әйтеуір соны қабылдап, анықтама ретінде қағазбастылыққа алып, соны комиссия бұған көңіл, бір комиссия бөлсе, бір комиссия оған көңіл аудармай, жаңағы жұмысқа қабылдай беретін. Қазіргі соңғы өзгерістердің енгізілген бір өзгерісі осы жеке құзыреттілік әр адамның бойында кемінде сондай жеке құзыреттіліктердің оны болу керек деп. Осы жаңағы сіз айтқандай, кері байланыста болу, сапаға бағдарлану, тұтынышыға бағдарлану, сыбайлас жемқорлыққа жаңағы нулевая терпимость дейміз ғой, вот адамның бойында сондай болу керек дегенде, бастамашылық болу керек, коммуникативтік болу керек, талдамалық бойында оның қасиеттер болу керек деп, осындай 10 қажетті қасиеттіктер бар. Оны компьютермен жаңағы талай уақыт, 3 жылдай уақыт осы тестілеулер, психотест деп атаймыз, біз оны психотест дайындалған болатын. Егер де мемлекеттік қызметке кіремдеп отырған азамат осы психотесттен шекті мәні 50%-ды алмаса, олар қарай жаңа мемлекеттік қызметке келе алмайды. Оған бір ай уақыт беріледі дайындалғанға, бір ай уақыт дайындалып, ол қайтадан кіреді деген сөз. Сондықтан жаңа сіз айтып отырған сұрағыңызға мен жауап берер едім, мемлекеттік қызметке тек қана осы қасиеттер бойында бар, сол жаңағы қажетті деңгейде осы қасиеттер ол бойында жаңағы ашылған бойындағы бар азаматтар ғана мемлекеттік қызметке бүгінгі күн келе алады. Жалпы мемлекеттік қызметтің бүгін біз жаңағы кәсіби аппаратын құру бойынша жұмыс жасап жатсақ, осы бір ең бірінші талаптардың біреуі болайын деп жатыр. Ал біз енді өз тарапымыздан, біз осы мемлекеттік қызмет істер агенттігі болғандықтан, біз этика кодексі бар. Сондықтан осы этика кодексін оны әр мемлекеттік қызметші заң түрінде сақтауға тиіс. Осы кодекста барлық нормалар жазылған. Өзің қалай ұстау керек, өзің қалай жүру керек, жаңағы сіз айтқандай әлеуметтік желіде өзін жаңағы еркін ұстап, немесе бір жаңағы дөрекі сөйлеген фактылар болып жатса, ондай мемлекеттік қызметшілердің міндетті түрде жауапкершіліктер қаралады. Біз бүгін осы жаңағы жағдайды іске асыру үшін мемлекеттік қызметшілерге өте көп түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Біздің департаменттің жанында академия, мемлекеттік басқару академиясының филиалы бар, ашылып қойған, бөлек тұрған. Осы Алматы облысы әкімінің қолдауымен осыны ашылып қойды. Жалпы Алматы облысының мемлекеттік қызметшілері 3 жыл сайын сүйерде оқылу өтеді. Сондағы өтіп жатқандағы 5 күндік, 10 күндік оқулар өтіп атқанда міндетті түрде осы этика нормаларын сақтау бойынша сабақтар беріліп атады. Оның сыртында біз көп түсіндірме жұмыстар жасап жатамыз, жиналыстар жүргізіп жатамыз. Әр мемлекеттік органның ішінде кемінде ең жаңағы төмен лауазымы әкім, мысалы аудан әкімінің орынбасары, жаңағы әдеп жөніндегі уәкілі функциялары жүктелген қосымша. Сол жүктелген үшін олар өздерінің жалақыларына қосымша жалақы тағы да алады. Жалақы емес, 30%-дық қосымша жаңағы үстеме алып отыр, үстеме ақы алып отыр. Сол кісілер осы жұмысты әр мемлекеттік органның ішінде жүргізеді. Ондай әдеп жөніндегі уәкіл, қателеспесем, 45-46 сондай уәкіл біздің Алматы облысында жалпы өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Ол екінші мәселе. Үшінші мәселе, біз өз тарапымыздан, департамент тарапынан не жұмыс жасалып жатыр, осыған қандай үлес қосып жатырсыздар деген бізге сұрақ туатын болса, біз өз тарапымыздан жаңағы методикалық ұсыныстар сияқты әр өмірде қандай жағдай болып жатады, күнделікті өмірде соларды мысалға келтіріп, ондай жерде мемлекет қызметші өзін қалай ұстау керек екенін біз мысал ретінде көрсетіп жатырмыз. Роликтер түсіріп жатырмыз, кино түсіріп жатырмыз. Оны енді әлеуметтік желіден өзіңіз де көріп жүрген шығарсыздар. Көбінесе біз Алматы облысындағы 60-70% ауылдық жаңағы мекендерде тұрады ғой. Сондықтан мысалға бір жақсы қазір кино сияқты бір 12 минуттық ролигімізді түсірдік. Сол жердегі мысалға келтіріп отырғанымыз сол ауылдық округтің әкімі. Жаңағы сіз айтқандай дөрекі сөйлеп, өзін жаңағы астындағы мәшинесін өзінің жеке басына пайдаланып жүрген моменттерді көрсетіп, соны түсіріп, түсінікті болсын деп, олай болмау керек, былай болу керек деп, екінші бөлігі роликтің қандай болу керек екенін, сыпайы болу керек екенін, халықпен қалай сөйлесу керек екенін, қалай кері байланыста болу керек екенін соны көрсетіп, сондай жұмыстар атқарылады. Ондай жаңағы жасаған жұмыстарыңызды тамашалап отырмыз. Я такси қызметіне жүгініп, жаңағы баласын сабаққа апарады деген сынды жақсы еске салдыңыз. Осы жерде бұндай роликтерді түсіру, я, оған қандай да бір қаражатта кететіні белгілі нәрсе. Бірақ солардың барлығы қаншалықты нәтижелі деп ойлайсыз? Мен өзім ойлаймын, өз басым ойлаймын, мысалы енді өзім мемлекеттік қызметші болғанда, жаңағы роликті қарап отырғанда, бір түрлі бір
сондай бір мен ойлайым, қазіргі ең өзекті мәселе қазіргі сұранысқа, біз соны бір түрлі жаңағы берген сияқты болдық та, ұсынған сияқты болдық. Өте өз басыма ең бірінші көрген кезде осы роликті маған өте үлкен әсер алдым. Мысалы, көп сөз сөйлеп атқанша, осы 12 минуттық роликті көрсе, әр адам өзіне сондай сөйерден бір нәтиже шығаратын сияқты. Жақсы түсінікті, Ләззат ханым. Енді бізге санаулы уақыттарымыздың қалғанын ескертіп жатыр. Қалған сұрақтарымызды да қойып үлгерейік. Дәл осы мемлекеттік қызметшіге қатысты халықтың арыз шағымын қабылдап жатырсыздар ма? Ол шағымдардың қаншалықтысы жаңағы сіздердің тараптарыңыздан дұрыс жауабын алып нәтижелі болды? Осы жөнінде айта кетсеңіз, ол жөнінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы Алматы облысы бойынша ма, жоқ біздің департамент бойынша ма? Жалпы осы өңір бойынша өздеріңіздің атқарып жатқан қызметтеріңіз. Енді азаматтардың арыз шағымдарын қарау ол біздің басты міндеттеріміздің бірі, олармен кері байланыста болу. Біз өзіміз департаменттің ішінде арыз шағым түсетін болса, міндетті түрде сол арыз жазып отырған азаматпен кері байланысқа шығып, қандай сұрақтарды арызда өзінің жаңағы жазып отырған ұсыныстарын немесе шағымдарын қарау бойынша кей жағдайда солармен бірлесіп қарап жатамыз. Жалпы оның мәселесін шешіп беруге міндетті түрде тырысып жатамыз. Басқа мемлекеттік органдардан осы мәселені жаңағы іске асыруды оны да жаңағы тырысып жатамыз. Жалпы бүгін бізден осы жерде сөзіңізді бөлейін. Шағымның көпшілігі қандай шағымдар түседі? Жер саласында. Қызметшіге қатысты. Жер саласында, мысалы, мен аудандық әкімдікке немесе ауылдық әкімдікке осына жер бер деп, немесе жерімнің жаңағы өзгертіп бер, нысаналы мақсатын деп арызымды берсем, олар өзгертпей жатыр. Ана кісіге өзгертіп, маған өзгертпеді деген сияқты осындай шағымдар түсіп жатады. Бірақ та тексеріп атқанда оның көбісі өзінің жаңағы растығын таппай жатады. Жақсы, енді мынау жуырда еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза жолдауында мемлекеттік аппараты 2020 жылы 10%-ға, 21 жылы 15%-ға қысқартуды тапсырды. Мұндағы мақсаты не? Кімдер қысқартуға түседі? Кімдер қысқартуға емес, кімдер қысқартуға түспейді. Одан да сол мәселені айта бастайық. Жаңағы еңбек кодексі бойынша 2 жыл зейнетақы жасына қалған азаматтар қысқартуға жатпайды. 3 жасқа толмаған баласы бар әйел азаматтар қысқартуға жатпайды. 12 жасқа дейін баласының жасы толмаған жалғыз басты әйелдер қысқартуға жатпайды. Және 17 жасқа дейін мүгедек балалары бар жаңағы ата-ана қысқартуға жатпайды. Оның сыртында енді біз қазір осы биыл 2020 жылы 10%-ға қысқарту деп тапсырма берілді. Қазір ол қысқартуға енді Алматы облысында жалпы дайындықтар жүргізіліп жатыр. Бірақ та ең басты мақсаты қысқартудың үнемделген қаражатты жаңа қысқартып 25% мемлекеттік аппараттың 25%-ын қысқартып, сонан үнемделген ақшаны қалған мемлекеттік қызметшілерге жалақыларын көтеру болып табылады. Ал енді мынандай қысқарту жағдайында мемлекеттік қызметке орналасу мүмкін бе алдағы уақытта? Жұмыс орындары бар ма? Оған шектеу қойылмаған. Бүгінгі күні мысалы кейбір қысқартуға жатпайтын лауазымдар болады ғой, басшы лауазымдар деген сияқты, ондайларға конкурс рәсімдер қазір жүргізіп жатыр, конкурс іріктеулер жүргізіп жатыр. Жалпы мораторий жұмысқа қабылдауға қабылданған жоқ. Бірақ та қазір енді біздің агенттіктің ұстанып отырған ұстанымы, әр мемлекеттік органның басшысы өзі шешімді қабылдайды, қай азаматты қысқартады, қайсын қысқартпайды. Біздің ең басты ұстанымымыз, біздің айтып отырғанымыз, қысқартылған мемлекеттік қызметшілерге міндетті түрде жұмысқа орналастырып, немесе жаңағы өзінің квалификациясын ауыстыруға көмектесіп, басқа жұмыс орнын міндетті түрде біз тауып беруіміз керек. Біздің басты мақсатымыз осы болу керек. Жұмыссыз адамдарды біз қалдырмауымыз керек. Рахмет, Ләззат ханым. Нақты әрі сауатты сұхбатыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Істеріңізге береке берсін. Сізбен бізге тамашалап отырған көрерменге қысқа айтарыңыз болса, мархабат. Енді қазіргі уақытта жаңа сұхбатымыздың басын пандемиядан бастап жатырмыз ғой. Қазіргі енді ең менің бір айтатын бір ғана тілегіміз бар. Осы біздің көрермендеріміз, жалпы біздің қазақстандықтарымыз аман болсын, денсаулықтары зор болсын, әр отбасында әрқашанда ашық аспан болсын және күніміз жарқындықтан шығып тұрсын. Сіздің де амандығыңызды тілейміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі кездескенше жақыныңызға жанашыр болыңыз, өзіңізді де өзгені де сақтаңыз. Аман болыңыздар.